Жетісу облысының Көксу ауданында екі бірдей фельдшерлік акушерлік пункт ашылды. Емдеу мекемелері Ақшатауған және Еңбекшіқазақ ауылындағы 2,5 мың тұрғынға қызмет көрсетеді. Тақырыпты тілші тарқатсын. Бұған дейін Ақшатауған ауылының тұрғындары 1950 жыл салынған медпунктте қаралатын. Қос бөлмелі нысан тар, әрі қолайсыз еді. Жаңа салынып елді мекендегі ең өзекті мәселе шешімін тапты. Әбдіқожа Мүкәмәлұлы 6 жыл бұрын жүрегіне операция жасатқан. Содан бері дәрігерлердің ұдайы бақылауында. Үнем аудан орталығына барып тексерілетін ол, медицина мекемесінің ашылуына алғашқылардың бірі болып келді. Құрылғылар әдемі бәрі жаңадан екен енді. Ана жерде енді бұрын көне үйді көнемен қаралдық енді. Бар болса барға қанағат дейміз ғой енді қазақ. Сонымен қанағаттанып жүріп жаттық енді. Ана жер тар болды, мына жерде қуаныш бөлмесі көп екен. Еңбекшіқазақ ауылында да жаңадан салынған фельдшерлік акушерлік пункт ашылды. Қос нысанның құрылысына ел қазынасынан 240 миллион теңге жұмсалған. Мекемедегі кабинеттердің барлығы қажетті құрылғылармен жабдықталды. Ел игілігіне берілген ғимарат ауылдың да жарын аша түсті. Жылдан жылға ауылымыз көркейіп өсіп келе жатыр. Міне 2010 жылы мектеп салынып бір қуанып едік. 2013-те детсад салынып берді. Міне биыл медпунктымыз да ашылып жатыр. Бұл ауылға жастар көбірек келіп тұра беруге де болады. Өйткені бізде уже келесі жылы көктемде алла бұйырса міне газ келейін деп жатыр. Көшемізде самаладай болып міне жарқырап светтеріміз жанып тұр. Су әр үйдің ішінде. Қаладан еш кемдігіміз жоқ. Жыл соңына дейін ауданда жеті емдеу мекемесі ашылса, облыс бойынша 23 нысан салынып қолданысқа берілмек. 23-25 жылға жоспарланған 59 бізде объект. Оның ішінде ол 15 врачебный амбулатория, 34 фельдшерско-акушерский пункт, 5 медицинский пункт, жаңа құрылыс болады. Соны қатар бір аудандық аурухана ол Жаркент қаласында Панфилов ауданында болады. Жетісу облысындағы емдеу мекемелерінің 30%-тен астамы ескірген. Алдағы 3 жылда мемлекеттік бағдарлама аясында жаңартылған медициналық нысандардың санын 80%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Жетісу облысынан.